Кентау қаласы экологиялық апат аймағы саналатын Арал теңізіне жақын орналасқан. Сондықтан шаһарды экологиялық апат аймағы деп жариялап, ондағы тұрғындарға үстемақы төлеу керек. Осылай деген сенатор Мұрат Қадырбек премьер-министр Олжас Бектеновке депутаттық сауал жолдады. Оның айтуынша 2016 жылдан бастап өңірдегі тұрғындар Кентау мен оның айналасындағы елді мекендерді экологиялық апат аймағы деп тануды ұсынып отыр. Түркістан облысының Кентау қаласы мен оған іргелес елді мекендердің аумағын экологиялық дағдарыс жағдайына жақындаған аймаққа кіргізу бойынша еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі заңнамалық тиісті өзгерістер енгізу үшін нақты шаралар қабылдауы қажеттігін атап өтеміз. Сонымен қатар аталған аумақта жергілікті бюджеттен қаржыландыратын бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтін қызметкерлерге экологиялық аймақта тұрғаны үшін әлеуметтік аударымдармен қоса 20% үстемақы, жалпы көлемі жыл сайын 6 миллиард теңгеге жуық қаржы республикалық бюджеттен қарастыру мәселесін шешуге ықпал етуіңізді сұраймыз.